Экваторда свет жоқ. 200-дей жұмыртқа тұр. 150 дей ма. Жақсы, себебі мұздап кеткен 3 сағат мен сол есіме келмей қалған. Астына ыссы бутылкамен су қою. Енді қойдым. Астына немен банкамен сулар қойдым. О, свет жанды. Мінекей, мынаның бәріне ыссы кипяток суды қойып қойдым. 3 сағат сол есіме келмей қалған ғой, жұмыртқа суып қапты. Енді мыналарға да ыссы су құйып қойдым. Енді осы свет жанды, енді мыналарды алып инкубатордың өзін қосайын деп жатырмын. Бісміллә. Осылай қойсаңыздар болады. Болмаса, нені тұзды сковородкаға ысытып алып, керамический ыдысқа салып қойсаңыздар, ол да жылу береді. Жұмыртқаға свет сөнбеу керек қой, или машинаның аккумуляторына қосып қою керек. Нака бір лотокты алам, менде қазір сушканың кезі 10-шы күн. Мінекей инкубатордың тоғын қостық, 32 градус көрсетіп тұр. Жаңағы бутылкалар 32 градус тұстаған. Не көтеріліп баратыр, мен осы тоқ қосқасын. 30-дан төмен түспеу керек жұмыртқа. 3 сағат тұрып қалды, енді шамалы задержка болады енді менде. Бөдененің жемі туралы, мынау комбикорм, индейкінікі деген индюктардың комбикормы келеді. Мынау старттар міне 5 аптаға дейін, содан кейін рост, содан кейін финиш деп кеткен ғой. Осы белок жағынан бөденеге индюктың комбикормы жақсы келеді. Мынау мегакорм қымбат, бұл 11 мың біздің Ақтөбеде. Ал басқа перепелканың старты өзінің, ол 10 мың тұрады. Міне сыртында жазылып тұр, старт деп 0,5 недель и срогы 15 январға дейін, срок годности, содан 4 айға жарайды деп жазып қойған. Соның бәрін қарап алуларыңыз керек. 15 сентябрьде дата изготовления дейді, 23 жылдың. Үйде мынаның екінші қабында алдырдым жаңа доставкамен. Үйде жаңа балапандар шайын деп тұр ғой, бұйырса солар жейді екінші қабын, мыналарға араластырып берем. Мен взрослый перепелканың российский жеммен, ол ауырлау болған ғой, белогы көп. Бергенде бірден старт бітіп қалды да 20 күндікке понос ететті. Бірден ауыстырмай жемді біртіндеп ауыстырыңыздар. Қолым көк шаң болды ғой, стартта кішкене ұнтап жіберейін, әзір 1 айға дейін деп жатырмын. 1 айға жақындап қалды ғой, шамалы ұнтайым. Кітті балапан кезінде міндетті түрде ұнтайсыздар. Мынау измельчитель Каспийден алдым, Хрюша деген. Әйтпесе кофемолканың күші жетпей қалады, шашап қалады көп балапан ұстасаңыз. Ол бір 10 шақты балапан болса, кофемолкамен ұнтап жүріңізге болады. Менде 200 деп балапан, сондықтан мен мынаны 19 мыңға Каспийден заказ беріп доставкамен алдырдым. Хрюша деген измельчитель жақсы. Міне тоққа тығып, мына кнопкасын басса, көк шаң қылып мына жерді астына түсіреді қазір. Астында адысым дұрыс болмай тұр менің. Бірінші шелек қойып едім астына. Шелектен де шашырады ол. Күйеуім күйгесін дұрыстатып болмасам. Мынау шаң қылып, бірінші шелекті үстіне қойып едім ғой. Жан-жана шашырап кетті. Сондықтан астында адысыңыз дұрыс болу керек. Тұратын орны тұрғызып. Қазір. Бір қолмен ыңғайсыз болып жатыр. Енді мен суын да кеп қойған екенмін. Суын баяғы бәрімізге ортақ, мынадай мен берем. Банкамен қазір үлкен 3 литрліктерге ауыстырдым. Тағы не айтам? Мына Қытай сайтта мынадай заказ бердім. Мынау для перепелок деген жақсы екен. Үстінде мынадай бар. Перепелкалар түсіп кетпейді, бөденелер. Жақсы ыдыс екен. Бірақ маған мен сайттан арзан іздемеген, бірінші кездескен алғам, кішкене қымбаттау шықты. Осылардың өзі заказ бергенде 12 мың төледім, весіне 16 мың төледік. Кеуім алып келді, весін төлеп. Не деген қымбат мынау деп. Себебі мен олардың қасына екі сыртын сеткісі бар. Инфракрасный лампа алып едім. Соның бағасы да қосылған. Мынаның еще 14 келді. Міне тағы бір өтір қазір жемді ұнтап осыған салып, мына жерінен жейді, бетін жауып апарып қоям. Ал мына қора өткенде өздеріңіз көрсеткендей, екі двойной 5 пенопласттан мінекей. Сон бірақ тар болып тұр. 1,5-да 4 тар болып тұр маған. Кемінде ені 2 болу керек екен, тар болып қалып тұр. Мына жерде біреулер тұр, мына жерде тұр. Жоғарыға шығарып жатырмын. Асты салқын болып тұр. Асты бәрібір мына жерді утеплять ету керек екен. Пенопласттарды әкеліп қойдым, жерді утеплять етейін деп. Мына жақта газ плита жанып тұр. Мыналар су сұрап жатыр екен, су әкеліп берейін. Сол 1,5-да
ені 1,5, анасы 4 ұзындығы. Жылы болсын деп тар қылып еді, енді өзімізге мына боғын тазалап қозғалуға тар болып жатыр. А так жылы, датчик тұр. Датчик жоғарыда тұр, қазір датчикті қосам. Несін алып кеттім ғой, переносканы. Датчик көрсетіп тұрады қанша екенін. Сол бәрін утеплить етіп, как термос істегенде төбені де бәрін мінекей. Міне төбенің қалыңғы 2 пятерканы салып, төбені бәрін. Мынау ракушняк гараж ғой, как не ұқсатып. Летний кухня қылып, газ тартып қойғанбыз ғой. Сол то басында гараж болды, кухня дедік летний. Одан мына ет жайып кеттік, біз қазақта сондаймыз ғой. Ақыры енді үйдегі артық заттарды жағып қойдық. Енді даже ол құра болып кетті уже. Светтің жалғыз өзін қойса, инфракрасныйды, ол өте көп тартады, ақшаны сояды. Сондықтан осылай мына пештің арқасы пеш жақсы болып тұр. Мына енді тағы да проблема бізде, проблема демей айтпай қойын, тағы да бір шешетін шаруа. Мына қабырғаны мына жерге дейін созу керек болып тұр. Төбесін көрсеңіз, мына жерге дейін артық утеплять етіп тастағанбыз ғой. Енді осы қабырғаны мына жерге дейін созса, менің ана газ плитамның қасы кеңіп, кішкене маған жолға жүруге жақсы болады. Қазір енді мен суларын апарып берейін, жемдерін жаңа ұнтаған наған салып апарып берейін мегакормды. Мынау жаңағы мегакормның ұнталған түрмек. Жарма сияқты ұнталмаған арасына қосылып кетті, төгілген ғой, видимо. Қазір наған салып, жем салғышына қақпағын жабамыз. Сосын осылай беріп шамалы көтеріп алайық, тезірек жұмыртқаға кіреді. Жақсы өзінің стартовый жемдерін берсе. Взрослыйды бірден көтере алмай поносить еткен кезде кеше активированный углевердің 1 таблеткіден әр банкіге. Мінекей мынау клеткіде тұрғандар. Төменгі полка салқын, төменді астыны пенопластпен ерінбей, бәрін асықпай бүкіл міне әлі сеп болған жоқпын. Утеплять ету керек. Жарлар, төбелер бәрі утеплять етіліп тұр ғой. Жоғары полкілер жақсы. Мына жоғары полкілер ыссы. Датчикті көрсетем, мыналар 25-ке шығып кетеді. Сол кезде мына газдың біреуін азайтып тастау керек біз. Мына полкілер 15. Енді бұл том қалама деп 20 болады. Жан-жағын пенопластпен жауып қоям ба деп, сем жер есік бар ғой деп. Жаңа жемге мына төбілісіп жатыр міне. Мына феникстер міне уже не істеп жатыр. Еркек ұрғашысы белгілі болып жатыр. Мындай маскілері бар дейді ғой еркектеріне. Маған көнбей тұр, еркек екенін көніп тұр. Мына атештіні астаға қоя тұрам атештерді. Жоғарыға ұрғашыларын бөліп көрем қазір. Көп көрсетеді. Қазір мынау қай жерде тұр. Мына төменді көрсетіп тұр. Мінекей 11 градус дейді. Ол мына жақ, значит, төмен салқындап кеткен. Датчикті мына жаққа қойып, сол төмен салқындап кетті деп. Мына свет қосылып тұр. Бұл свет Қытайдан заказ берген. Если 15-тен төмен түсіп кетсе қосылады. 20-дан жоғары көтеріліп кетсе сөнеді. Мынау жаңағы перепелканың жем салғышы. Мынау сулары. Мынада мінекей суларын қойдым. Жем салғыш тұр. Жоғарыға қарай ұрғашыларын танысам бөлейін деп едім ғой. Төменде өте көп болып тұр, себебі жоғары ыссы болғасын аз қойдым. Барында өзінің жем салғышы бар. Мінекей жаңа ұнтаған жемді әкеліп қойдым. Міне ұнтаған жем. Жарма сияқты. Шамалы конденсат бар ойдым, төбеден су тамшылаған ғымна. Көрмей тұрым. Солай болмасын деп, жерге пенопласт қойып қойын, семнің үсті ағаш. И мына тоқтарға, если вдруг сулар терлеп тамып атса, тамбасын деп. Ана жерден тоқ келіп тұр, свет мінекей. Сол, мына датчик не? Датчик төмен полкіде 11 градусты көрсетіп тұр екен. Датчик жер салқындап тұр деген сөз. Жоғарының температурасын қарайын қазір. Бәрі жем жеп. Ана жерде бәрі жем жеп. Ал сулары. Мынау келіп тұр. Мен какауларын ұрғаш еркегін дұрыс ажырата алмай жүрмін. Төмені кішкене салқындама деп пенопластпен мына жағын жауып тастадым. Жәшіктің сеткісін ашпай, мына жерін ашып қойдым, сенің жерде газ плита жанып тұрғасын. Жоғары жағы ыссы енді.
Төменгісі 14 көрсетті ма? Төменгі жағы 14-ті 3 дейді. 15 қазір мен есік жауып кеткеннен кейін мен кіріп шығып жүрмін ғой. Ол бір 15-16 болып көтерілді шығар. Ол кезде жоғары 26 болады. Жоғары кәдімгідей ыссы 10 градусқа. Мыналар да тыныш тамақтарын жеп алып, ұйықтап жатыр. Мына полканы мен сізге көрсеткен жоқпын. Мен дауыстарынан білем уже олардың. Жағдайлары жақсы ма, жақсы емес па? Тоңса қышқырып дауыс шығарады. Қарны тоқ, суы бәрі жеткілікті болса, өздері бір көңілді дауыстар бар. Чик-чирик деп соны мен дауыстарынан білем. Уже салқындай бастаса басқаша дауыстар шығады. Тоңған. Су бітсе сондайда. Феникс қой золотистый и манжур бар ішінде. Арасында Техас бар. Феникс яйцемеячный, месояичный. Еркегін сойып аласын, ұрғашы жұмыртқа береді. Манжурлар енді кішкентай таза яичный. Есігін жабамын. Мен ашпай қояйын. Суы бар вроде. Бар. Жатада бірге кетем. Мына полкілеріне салмадым. Мынаның есігі жоқ деп салмадым. Әне светі дайын тұр. Есігін салса салам. Мына салқын деп қойдым. Мынаның да солай астыңғы полкысы салқын деп салмай тұрмын. Қатты жоғарыға бір полк шығарып едім. Мынаны астын көтеріп, биіктетіп, жоғарыға қойып едім. Жоғары деген 40 градус болып кетеді, 35-40 болып. Мына жер 25 болады енді кәсінде. Асты 15 болғанда, мына жер 22-25 болады жоғарысы. Міне жоғарыдағылар, жоғары кәдімгідей ыссы. Сұрақтарыңыз болса комментарийге жазыңыздар. Маған тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Бөдене туралы осылай күнделікті не жасап атқанымды сіздерге түсіріп көрсетіп тұрам. Ана бөденені жоғарыдағы мен ойнап жүр, оларында ішіп сады екен. Ана жоғарыда бәле отырған жем салғыштың несі тұтқасына секіріп ойнап жүр. Жоғарыға да біраз бөдене салыппын. Ыссы екен жоғары. Ана іші толы ойнап жүр. Енді мен сол жоғарыда бөденелерді, егер олар ысылап атса көп болып, алып төменге қарай түсірем. Төменде бөденелер одан көп болсын, сонда жылырақ болады. Төменге бөденелерге түсірем. Аяқтағар ысылағанын аяқтарын созып ұйықтап жатыр. Ысылау деймін. Ауыздарын ашса ыссы деген сөз. Только аша қойған жоқ, соны қарап жатырмын. Аузын ашса төменге түсірем деп.